Алматыдағы тәртіпсіздік кезінде үш оқ тиіп ауыр жараланған әйел өзінің қалай аман қалғанын айтып берді. Сондай-ақ біздің тілшіміз Амангелді Сейтхан бұзақылардың қолынан қаза тапқан оператор жігіттің артында қалған жарымен де тілдесті. Шолпан Бегайдарова 6 қаңтарда балаларына дәрі алу үшін көлікпен көшеге шыққан. Алаңға жақын жолмен келе жатқанда біреулер оған оқ атқан. Екі оқ есікті тесіп өтіп жамбасына тиісе, үшінші оқ омыртқасын жанап өткен, бірақ дереу ауруханаға жеткізіліп аман қалыпты. Көлікте қиналып жатқанымда полицияның арнайы жасағы келіп шағын автобуспен ауруханаға келді. Ал дәрігерлер жедел қимылдап аяғымды сақтап қалды. Ең қиыны бүйрегім зардап шегіпті. Қазір жағдайым қалыпты, бірақ әлі ұзақ емделуім керек. Шолпан үш баланың анасы, оларды жалғыз бағып отыр. Пәтер жалдап тұрады, сондықтан денсаулығын алаңдаулы. Ал бесігіні қаза тапқан Сәкен Битаевтың отбасы қара жамылып отыр. Кино саласында көп жыл режиссер оператор болған ол, түнгі сағат 10 кезінде қасына досын ертіп, оқиғаны таспаға баспақ болып сыртқа шыққан. Бірақ жары Гүлбақыт түнгі бірде оның ауруханаға жеткізілгенін естіген. Жедел сонда барса да тілдесіп үлгермеген. Ал оқиға қалай болғанын қасындағы досы айтып берген. Сол кезде алдарынан бір 20 шақты мародерлар, бүлікшілер шығып келе жатыр екен, қараңғы тұман дейді. Содан Сәкен айтыпты, машинаның фарын өшіріп, мына парковкаға қоя тұрайық машинаны. Өтіп кетсін, содан кейін барып кетейік, қазір біз жүргізбейді депті. Терезеден біреу қарады дейді, бізді көріп қойды дейді машинаның терезесінен қарап. Тартқылай бастады жұлқылап. Сразу сол шыға берген кезде уже бұлардың қашқанын көріп, ата бастаған. Қазір олар мінген көлікті сараптама жасауға алып кеткен. Ал оған дейін түсірілген видеодан көлікке 4-5 оқ тигені көрінеді. Артқы нөмірге тиген оқ, артқы багажниктен өткен, артқы орындықтан өткен сиденьеден, алдыңғы орындықта отырған Сәкенге тиген ғой. Содан ауруханаға жетпей жолда жан тапсырған, артында жары мен кішкентай екі қызы қалды. Туыстары оларға нақты кімнің не үшін оқ атқанын түсінбейді, ал қос бүлдіршін әкесінің қайтыс болғанын да білмейтіндей. Амангелді Сейтхан, Ақтоты Жұмабек, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.